достар, эфирде сендерді түрлі мамандық иелерімен таныстырады. Мүмкіндік бағдарламасы. Достар, мен бүгіннен бастап жүгіруді қолға алдым. Таза ауада жүгірген қандай керемет. Мүмкін жаттығу залына барып шынықсам. Бір, екі, үш, мүмкіндікте сиқырлы күш. Сәлем, балақай. Сен мұнда қайдан жүрсің? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Мен бүгіннен бастап спортты қолға алдым. Сондықтан да жаттығу залына келдім. Ал сіз кім боласыз? Мен осында фитнес-тренер болып жұмыс жасаймын. Саған көмек керек пе, балақай? Иә, көмек керек. Ал фитнес-бапкер деген кім? Фитнес-жаттықтырушы деген қарапайым адамдарға жаттығу үйрететін адам. Ал менің жасымдағы балаларға қандай жаттығу түрлері бар? Сенің жасындағы балаларға көптеген жаттығу түрлері бар. Олардың негізінде біз тренажерларда жұмыс істейміз. Түсінікті, соны маған көрсетесіз бе? Жарайды, жүр, бастайық. Жарайды. Балалар, жаттығу залына келген кезде бірінші денені жақсылап қыздырып алу керек. Ол үшін жүгіртпе жолда қалыпты жүріспен 10 минут жүреміз. Сосын басқа жаттығу түрлерін жасауға болады. Бұл жаттығу вертикалдық тяга деп аталады. Бұл жаттығу арқаның бұлшықеттерін дамытуға арналған жаттығу. Ашық қылатпен аламыз. Отырамыз, арқаны дұстаймыз. Ауаны жіберген кезде екі кешін тартамыз. Демалып түсіреміз. Жіберген кезде тартамыз. Ал енді мен де салып тастаймын ба? Көрейік. Кішкене салмақты өзгертейік. Отыра ғой бала. Сәл ашық ал, сәл ашық ал қолыңыз. Алшақ па? Алшақ, мына жағында. Арқаңызды ұстаймыз. Сәл артқа қарай отыр, сәл артқа қарай. Кет. Шынтағың артқа қарай қарамау керек шынтақ. Түрмеге қарай өріп. Тура астыға. Кет. Жай жібереміз. Жоғары бөлікте қолыңды толығымен жазба. Тартамыз астыға. Оп, жақсы. Кеттік. Жақсы. Сәл артқа қарай наклон керек. Жоқ, алға қарай отырай, алға қарай. Артқа қарай наклон жаса. И кеттік. Шығарай. Жақсы. Осылай 15-тен 3 подход жасау керек. Жақсы. Фитнестің қандай түрлері бар? Фитнестің әр адам фитнес клубқа өзінің мақсатымен келеді. Бір адамдар арықтау үшін келсе, бір адамдар салмақ қосу үшін келеді. Ал үшінші адамдар өзінің қарапайым дене пішінін сол күйде сақтап қалу үшін келеді. Фитнес бапкер болу үшін не істеу керек? Фитнес бапкер болу үшін, былайша айтқанда, сен қарапайым алдыңа келген адамдарға үлгі болуың керексің. Ол біріншіден өмір салтын ұстанатын. Күнделікті жаттығулар, күнделікті дұрыс тамақтану, күнделікті ұйқың дұрыс болу керек, және де ішімдіктер ішпеу керек, және де шылым тартпау керек. Сол ең бастысы. Кез келген адам фитнес бапкер бола ала ма? Әрине бола алады. Егер ол өзі қаласа, егер сол жолда жақсылап жұмыс істесе, өз-өзімен жаттығулар істесе, жаттықса, әрине бола алады. Сұлтан, келесі жаттығу түрін көрсең. Жарайды. Жүр. Бұл жаттығудың аты жим-лежа болып айтылады. Бұл кеуде бұлшықеттерін дамытады, иық және де қол бұлшықеттерін дамытады. Былай айтқанда трицепс деп аталады. Жаттығу жасау жолын көрсетейін, техникасын. Арқаға жатамыз. Осы тұрда осылай фиксация жасап аламыз денеге. Ауа жұтып, штангыны жаймен түреміз. Жібергенде көтереміз.
жақсы. Тағы. Аха. Өте жақсы. Жақсы. Қарай. Фитнес бапкерсіз жаттығы жасаған денсаулыққа зиян емес пе? Әрине зиян. Егер адам техникасын дұрыс меңгермесе жаттығулардың, әрине зиян болып есептеледі. Ол адам ауыр салмақ көтеріп қойып, жарақат алып қалуы мүмкін. Достар, спорт денсаулық кепілі. Сондықтан да бүгіннен бастап жаттығуды қолға алыңдар. Шымықсаң шымыр боласың, соны ұмытпаңдар. Иә, кез келген адам өз еркімен ыңғайына қарай спортпен шұғылдана береді ғой. Алайда арнайы бапкермен дайындалған дұрыс екен. Бір қарағанда қиын еш нәрсесі жоқ болып көрінгенімен, спортпен дұрыс айналысудың да өз қыр-сырлары бар. Сондықтан да қазіргі таңда фитнес бапкер мамандығы сұраныста. Егер сәті түссе, мүмкіндікті жіберіп алмай, осы мамандық түрін де таңдасаңдар болады. Келесі жаттығымыз иыққа арналған жаттығу. Иә. Отырамыз, арқамызды скамейкаға тақаймыз. Шынтақ турасына қарай. Ауан жіберіп, жоғары көтереміз. Сүрген кезде қолымыз 90 градус болу керек. Шынтағымыз. Адамдар неше жасынан бастап фитнес залға келеді? Адамдар фитнесқа негізі 11-12 жастан бастап келе береді. Және де фитнеста жас жағынан қатты шектеулер бола бермейді. Мысалға залға зенит жасындағы адамдар да келе береді. 50-60 жастағы адамдар. Иә, менің жасымдағы балалар көп келеді ме? Сенің жасындағы балалар залға әрине келеді. Сұлтан, енді өзің жасап көресің бе осы жаттығуды? Әрине жасап көремін. Кел көрейік. Салмақты кішкене өзгертіп жіберейік саған. Тыныс жібереміз. Аха. Тыныс аламыз. Көтерген кезде тыныс жібереміз. Сұлтан, негізі жаттығу уақытында тыныс дұрыстап тыныс алу өте маңызды. Шынтағыңды артқа қарай тартпайсың. Жақсы. Жақсы. Ағай, сіздің көрсеткен жаттығуларыңызды қате жасаса, адамның денсаулығына зиян келеді ме? Әрине, егер біздің қарауымызсыз қалса адам, әрине зиян келуі мүмкін. Өйткені біздің қарауымызсыз адамдар дұрыс жасамауы мүмкін. Сол себепті бапкердің әрдайым адамның жанында болғаны дұрыс. Сіздің жұмысыңыз қызық екен. Рахмет. Сіздің көмекшіңіз болсам бола ма? Әрине, болады. Осылай-осылай жаттығып-жаттығып көмекшім болсаң болады. Иә. Yeah. Жарайды, Сұлтан, осы жетеді. Сұлтан, ана жерде тұрған кісіге көмек керек сияқты. Соған сен тәжірибең тексеріп, көмек жаса, көмек беріп жүрсең сол кісіге. Жарайды. Ассалаумалейкум. Фитнес залға ең бірінші рет келген кезде денені 10 минут қыздырып алу керек. Сол үшін ана. Сіз осылай 10 минут жүресіз. Ағай, келесі жаттығуға барайық. Сонда көрсін. Арқамызды орындыққа тіреміз. Сосын қолымызды 90 градус астыға қарап тұру керек. Сосын көтерген кезде толықтай жазып көтеру керек. Деміңізді шығарасыз. Деміңізді шығарамыз. Жақсы, жақсы. Ай, Сұлтан, жарайсың. Сенен жақсы көмекші шығады екен. Ағай, сізге көп рахмет. Сіздің арқаңызда фитнес бапкердің жұмысымен таныстым. Әрі түрлі жаттығуларды үйрендім. Рахмет, сау болыңыз. Сау бол, Сұлтан. Сау болыңыз. 1, 2, 3 мүмкіндікте сиқырлы күш. Достар, әр мамандықтың өзінің қиындығы мен артықшылығы бар. Ең бастысы, сен жұмысыңды сүйіп істесең ғана мамандығының шебері бола аласың. Мінекей достар, бүгінге осы. Келесі кездескенше сау болыңдар.